Ал Қытай еліміздің президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 әлеуметтік бастамасын қолдайды. Бұл Қазақстанды дамытудың жаңа жетістіктеріне жетелейтін жол. Қытай сыртқы істер министрінің ресми өкілі Лу Кан баспасөз мәслихатында осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, Қытай мен Қазақстан тату көрші және барлық сала бойынша әріптестік орнатқан стратегиялық серіктестер. Соңғы жылдары екі елдің көшбасшылары төраға Си Цзиньпин мен президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығында қос тарап сәтті және нәтижелі жобаларды жүзеге асырып келеді. Қос ел басшысының мақсаты Қытай мен Қазақстан халықтарының өмірін жақсарту дейді Лу Кан. Қытай тарабы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың әлеуметтік бастамаларын қолдайды. Бұл идеяның Қазақстан халқының өмірін жақсартуға септігін тигізетініне кәміл сенеміз. Біз екі ел арасындағы қарым-қатынастың қазіргі деңгейіне разымыз. Стратегиялық тұрғыда басшылық жасайтын көшбасшыларымыздың арқасында Қытай мен Қазақстан арасындағы байланыс одан әрі дами түседі.